Барлығыңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен кілегеймен жұмыс жасап көрсетемін. Яғни мынадай кілегейден жасалған кремді біз көбіне торттарға пайдаланамыз. Қызыл барқыт, вубипай сияқты торттарына. Кілегейді міндетті түрде 33 немесе 35 пайыздық кілегейді алу қажет. Егер 33%-дан төмен кілегей алатын болсаңыздар, одан крем шықпайды. Одан кремыңыз тек қана сүт сияқты, су сияқты болып қалады, өзінің формасын ұстамайтын болады. Сол себептен 33 және 35%-дық кілегей алу қажет. Мен кілегейден өзімнің тәжірибем бойынша 3 түрлі кілегейді пайдаланамын. Осы Чудское озеро кілегейі, президент және де панна өзіме ұнайтын кілегейлер. Әрдайым осыны торттарға пайдаланып жүрмін. Кілегейді пайдаланар алдында міндетті түрде минимум 1 тәуліктей холодильникте тұруы қажет. Егер олай холодильникте тұрмайтын болса, бұл біздің кілегейіміз шайқалмайды, кремымыз шықпайтын болады. Яғни крем өзінің формасын ұстамайтын болады. Сол себептен кемінде 1 тәулік холодильникте тұруы қажет. Тіпті сіздер дүкеннен сатып алып келсеңіз де кілегейді, міндетті түрде 1 тәуліктей жаңағыдай холодильникке қойып қою қажет. Морозилкке қоюға болмайды, тек қана холодильникке. Ашылған кілегейді кемінде 3 тәуліктей сақтау керек деп өзінің жаңағы инструкциясында жазылып тұр. Бірақ мен өзім осы кілегейлерді өзімнің тәжірибем бойынша жаңағы айтқан 3 кілегейді кемінде 4 тәулік, ал көпшілігінде 5-6 тәуліктей холодильникте сақтай берем. Олар жақсы болып тұра береді. Менің бұл ашылған кілегей менің холодильникте 2 күндей тұрды. Ашылған кілегейді біз жаңағы тоңазытқышта қалай сақтаймыз? Міндетті түрде ашылған кілегейді мына жерде аузын осындай канцелярлық құралмен жауып қоямыз. Холодильниктің ең төменгі полкасында, яғни ең салқын жерінде сақтайтын боламыз. Ал жаңадан алып келген ашылмаған кілегейді біз холодильниктің ең жоғарғы полкасында, холодильниктің жаңағы сүт тұратын жерінде, жылы жерінде сақтаймыз. Енді кілегейді қалай шайқау қажет, сол туралы келетін болсақ, ең бірінші ыдысқа керек. Егер ыдыстың осындай формасы қатты жалпақ болса, бұдан кілегей біріншіден ұзақ шайқалады, және де кейде кілегейіміз шайқалмай, өзінің формасын ұстамай қалуы мүмкін. Сол себептен осындай ыдыстарды алуға, осындай ыдысқа шайқауға кеңес беремін. Менде кілегей қазір аз көлемде, тек 300 мл көлемдегі кілегейді шайқайтын болам. Сол себептен осындай кішкентай ыдысты алдым. Егер сіз көп көлемде кілегейді шайқайтын болсаңыздар, осындай ыдыс жақсы барады. Мен кілегейді әрдайым осындай жай ғана миксермен шайқаймын. Бұл әрине де бірден тез шайқайды деп айта алмаймын. Егер планетарный миксер болса, ол бірден 5 минутта сіздерге кремді жасап береді жақсылап. Кілегей міндетті түрде салқын болу керек деп айттым. Ал енді кілегейімізді шайқап бастаймыз. Ол үшін біз құйып қойдық осы ыдысымызға, иә. Осы миксердің ең жай жылдамдығынан бастаймыз бірінші. Бірден бастаймыз. Содан соң жайлап, әрбір минут сайын көтереміз. 2-ге, 3-ке, 4-ке солай көтеретін боламыз. Қараңыздар, мен кішкене ғана шайқадым, менде шамамен 3 минуттай ғана өтті. Біздің кілегейіміз кішкене ғана шайқалып басталды, міне, қоюлана басады. Осы кезде, егер сіз кремге қант ұнтағын қосатын болсаңыздар, немесе сүзбелі ірімшік, яғни орысша айтқанда творожный сыр қосатын болсаңыздар, дәл қазір қосуларыңыз қажет. Қазіргі жасайын деп жатқан кремімі, мен тек қана қант ұнтағын қосамын. Егер сіздер сүзбелі ірімшік қосатын болсаңыздар, қазір қосуларыңыз қажет. Осылай, кішкене ғана қоюлана бастаған кезде ғана, қатты формасын ұстап тұрған кезде емес, кішкене ғана қоюлана бастаған кезде. Енді жақсылап араластырамыз тағы да. Міне, шамамен 1-2 минуттай ғана шайқадым, біздің кілегейіміз өзінің формасын ұстап бастап жатыр. Енді бұл крем дайын деген сөз. Қараңыздар, сіздерге структурасын көрсетейін. Міне, формасын осы ұсталу қажет өзі. Бұны былай да қарауға болады. Егер біздің ыдысымызды төңкерген кезде
біздің кілегейіміз ақпаса, біздің кремымыз дайын деген сөз. Міне, менде көлемі аз болғандықтан, яғни 300 мл ғана кремді пайдаланайын деп тұрмын. Сол себептен тез шайқалды. Сонымен қатар шайқаған кезде ең алдымен көпіріктер шығады. Кілегейдің өзінің бұл қатты шаршайды. Егер сіздер осындай жалпақ ыдысқа кілегейді шайқайтын болсаңыздар, онда үстелдің үстін барлығын бүлдіріп, жаңағы кілегейдің көпіріктері шаршайтын болады. Сол себептен осындай ыдысқа, міндетті түрде осындай ыдысқа шайқаңыздар. Біздің креміміз дайын. Енді кремімізді торттарға жағып пайдалану үшін ең алдымен осындай кондитерлік мешогына саламыз. Ашып, ең бірінші басқы жағын кесеміз. Мен пайдаланайын деп жатқан қазір насадкам 333 номері. Гүл тәріздес насадка. Осыны ішіне салып. Осындай ыдыс болғаны жақсы, ыңғайлы өте. Кондитерлік мешогымызды саламыз. Содан соң осындай силиконды күрекше негізі барлығыңызға алуға кеңес берем. Өте ыңғайлы, барлығын жақсы қырып, әдемі қылып салады. Осылай біздің кремімізді салып шығамыз барлығын. Ал енді кремімізді торттың үстіне жаққан кезде қалай формасын ұстайды екен көрейік. Мына қараңыздар, формасын өте жақсы ұстайды. Бұл мен жаңағы кілегейім пайдаланған. Бұл холодильникте бірнеше күн тұрылған кілегей деп айттым. Сонда да формасын өте жақсы ұстап тұр. Егер де осы кілегейдің барлық техникасын сақтайтын болсаңыздар, қалай жасалуының міндетті түрде осындай дәмді, әдемі крем шығатын болады. Міндетті түрде техниканы барын сақтаңыздар. Ең басты нәрсе кілегейді шайқаудағы. Бұл кілегейдің өте салқын болуы. Сол себептен міндетті түрде кемінде бір тәуліктей бізде тоңазытқышта тұруы тиіс. Сіздермен болған Гүлжанат. Егер де сіздерге видео пайдалы болса, лайк басып, тіркеліп қойыңыздар. Тағы да қандай мастер-класс видеоларды қалайсыздар, комментарияға жазып қойыңыздар. Міндетті түрде сіздермен бөлісетін боламын.